Құны қымбат комиссия, сапасыз қызмет. Атыраулық тұрғындар термо жаңғырту бойынша ай сайынғы төлемге қосылатын комиссияның қымбаттауына наразы. Әсіресе бағасы екесе өскен сервистен әлеуметтік осал топтағы жандар қиындық көруде. Сол себепті Бұхара комиссия құнын түсіруді талап етеді. Толығырақ бейне материалда. Бұл жалғыз басты ана Тойған Есекенова. Ол 9 жылдан бері жақын жуықтарынсыз өмір сүруде. Биыл 83 жасқа келген зейнеткер тұрақсыз комиссия құнынан наразы. Онсыз да азық түлік пен дәрі-дәрмек коммуналдық төлемдерге ақшасын жеткізе алмай әлек болған ол, ай сайын құны шарықтап бара жатқан комиссия төлемін алып тастауды талап етеді. Зейнеткердің сөзінше термо жаңғырту төлеміне қосылатын комиссия бастапқыда 40 теңге көлемінде болған, ал енді қымбаттап 1000 теңгеден бірақ шыққан. 91 жыл көшіп келдім, осында содан бері қарата тұрып жатырмын. 18 жылдан бастап мына үйімізді ремонт жасап, сыртын модернизация болды. Ал енді қалай күнелтетін білмей, мына Жусан банкі дейтіндер тіпті мен осыдан ауру болдым, анда сілтеді, мында сілтеді. Ақырсында бәрібір саған іштемеге істей алмаймыз, 1000 теңгеден төлейсін деп төлеткізіп отыр. Енді төлейтін жағдайым жоқ, төлей алмаймын, көмек сұраймын сіздерден. Соседка вот Тойган апы. Мен Тойган апаның көршісімін. Біздің үйімізге бірнеше жыл бұрын термо жаңғырту жасады. Енді оған ай сайын төлем жасаймыз. Бұрын комиссия құны 150-200 болатын, сосын 500, енді міне 1000-ға дейін жетті. Мен мұндай комиссияны бірде-бір банктен көрмедім. Неге үкімет басқа комиссиясы төмен банктермен келісімшартқа отырмайды? Бізге өте қолайсыз. Анықтап көргеніміздей, бұл іске жауапты қалалық тұрғын үйлерге коммуналдық қызмет көрсету жауапкершілігі шектеулі серіктестігі екені белгілі болды. Ондағылар жағдаймен толықтай таныс. Мекеме бірнеше жылға Жусан банкпен келісімшартқа отырған. Осы мәселе бойынша арыз көптеп түскендіктен банкке комиссия құнын түсіру бойынша өтінішті жазған. Қазір цифрлық жүйеге көшуге байланысты кассалық операцияларды азайтуға олар сондай шешім ұйғарған болатын. Қазіргі таңда оның шешімі, олар біздің Нұрсая 11 мекенжайы бойынша орналасқан өзіміздің офиске терминал қоятын болып келістік. Содан кейін өздерінде де терминал болады. Соның ішіне жаңадай ТОКОЖ-дегі несін енгізіп, ТОКОЖ-ны енгізіп, сол арқылы төленетін болады 5 комиссия. Облыста әлеуметтік жағдайы төмен жандарға қолдау көрсетіліп келеді. Мәселен, биыл 5000-нан аса тұрғынға көмек тағайындалған. Осы бағытта облыста отбасын қолдау мекемесі де ашылған. Мамандардың сөзінше Тойған Есекенова осы орталыққа хабарласып, өтініш беру арқылы әлеуметтік көмекке ала алады. Әлеуметтік көмекке мұқтаж болған жағдайда оқсының табысы Атырау облысы бойынша белгіленген күнкөріс деңгейінен төмен болса, оқсы банағы Атырау қалалық жұмыспен қамту бөліміне барып, Сатпаев көшесіндегі 23-ші үйге барып, өтініш бере алады. Өтініш бергенде өзінен бірге банағы жеке куәландыратын куәлігі болу керек, табысы туралы анықтама болу керек. Қажет болған жағдайда банағы бөлім деген талап еткенде, қажет болған жағдайда өмірлік қиын жағдайын туындаған растайтын акт немесе құжат болу керек болады. Сонда өтініш береді, арнайы комиссия қарайды, банағы деген бұл кісіге әлеуметтік көмек қажет болған жағдайда бұл кісіге тағайындалатын болады. Жауаптылардың сөзіне сенсек, мәселе жақын арада шешілмек. Осылайша комиссиясы төлем жасау мүмкін болады. Ал ол үшін бар болған тұрғындар арнайы терминалдарда пайдалану қажет. Ақан Иғлам, Артур Ботпанов, жаңалық қызметі.